Аудандық ішкі саясат бөлімінің ұйымдастыруымен тамыры терең туған жер, тарих және тағылым тақырыбында аудан өлкетанушылары, тарих пәнінің мұғалімдері, музей жетекшілері, қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімдері, ардагерлер кеңесінің өкілдері және мемлекеттік қызметшілердің қатысуымен кездесу ұйымдастырылды. Басты мақсат жергілікті өлкенің тарихын жас ұрпақ арасында насихаттау. Шараға қатысқан аудан әкімінің орынбасары Асланбек Сарқұлов келген қонақтарға аудан әкімі Еркебұлан Ихсановтың атынан алғыс білдірді. Тарихи деректерге сүйенсек, аудан тарихы 18-ші ғасырдан бастау алады. Алайда бұған дейін де бұл жерлер жеті руға кіретін бірнеше рулардың атап қонысы болған ел арасында айтылып жүр. Ерте темір дәуіріне жататын Қырғоба археологиялық ескерткіші соның бір дәлелі. Тарихымыздың тамыры тереңде жатқан зерттеп, дәлелді дәйектерді елге таныту барысында үлкен жұмыстар күтіп тұр. Тұтас ауданның тарихы әр ауылдың елді мекенінің тарихынан құралатыны, соған қатысты ақпараттардан жинақталатыны анық. Сол себепті де 2023 жылдан бастап аудан көлемінде менің кіші отаным жобасын жүзеге асыру жоспарда. Ел ішіндегі жерсу атауларының, көне орындардың, құлыптастардың, мешіттердің, ескі ғимараттардың тарихын зерттеп, соларға қатысты аңыз әңгіме шешелерді жинақтап, нәтижесінде халыққа осы атаумен ақпараттық танымдық жинақ шығатын болады. Осы бағытта мектеп тарихшыларының, зерттеу жұмыстарымен айналысып жүрген оқушыларымыздың, жастарымыздың, тарихи шежіре жинақтаушы өлкетанушыларымыздың белсенділігі өте маңызды. 2019 жылы ауданымыздың тарихшылары мен өлкетанушыларын біріктіретін таңбалық тас клубы құрылған. Бүгінгі күні клуб жұмысын жандандыруымыз қажет. Қазіргі таңда барлық мектептерде мұражайлар жұмыс жасайды. Мұражайлардың көрнекілік ордасы емес, тарихты түсіндірер, жас ұрпаққа тарихи тәрбие берер, ұлтжандылық пен туған жерді құрметтеуге күнделікті үйрететін киелі орын екен түсініп, сондай орындарға айналдыруымыз қажет. Ауданымызға келген қонақтар қатарында Батыс Қазақстан облыстық инновациялық технологиялық университетінің оқытушысы, тарих ғылымдарының кандидаты, доцент Мұрат Қалменов, Батыс Қазақстан облыстық өңірлік комиссиясы жұмыс тобының жетекшісі, Егемен Қазақстан газетінің тілшісі Қазыбек Қабжан, үздік өлкетанушы төсбелгісінің иегері, Қазақстан журналистер одағының мүшесі, Ұлы Отан соғысы тақырыбын зерттеуші Мәншік Маметова музей үйінің меңгерушісі Ахмедияр Батырханов болды. Археолог Мұрат Қалменов бөлінің ерте темір дәуіріндегі ескерткіштері тақырыбында баяндама жасап, Қырғоба қорғаны туралы мағлұматтарын ұсынды. Бұл шараның басты мақсаты осы біздің жергілікті тарихты, оның тапсыру ежелден бастап осы кеше күнге дейін тарихтың бәрін осы мына қоғамға, соның ішінде жастарға насихаттау мақсатында ұйымдастырылып отырған шара. Енді бұл шарада қаралатын мәселелерге тоқталатын болсақ, ол өте мына кең, сонымен бірге күрделі мәселелер, тап сол ежелден бастап, баяғы археологиялық ескерткіштерден бастап, тап сол кешегі мына Ұлы Отан соғыс кезеңінде, екінші дүниежүзілік соғыс кезеңіндегі болған осы жерден шыққан мына жауынгерлер, батырлар, сонымен қатар мына 20-ші ғасырдың басындағы осы ауданнан, осы өңірден шыққан мына діни ғұламалар, оның жағы, мына айтамыз ғой, мешіт медреселер дейміз ғой, біз соның жағы осы жерде болғаны, олардың жағы қандай жұмыс атқарғаны, қандай оқу ағарту істерін болғандары, сол туралы үлкен мәселелер осы шарада қаралады. Журналист, зерттеуші Қазыбек Қабжан Батыс Қазақстан облысындағы араб әліпбиімен жазылған құлпытастарға жүргізілген зерттеулер аясында атқарылған жұмыстарға тоқталды. Бұл зерттеу Жайық Пресс және Шығыстану институтының бірлескен жобасы. Жүргізілген жұмыстар бойынша құлпытастардың көбі құрылысқа қажетті материал ретінде қолдану үшін қиратылған, ал кейбір құлпытастар табылып, жазулары оқылған. Енді ол жұмыстардың нәтижесі жинақ болып шығады деп айтып өтті зерттеуші. Анаргүл Көшербаева, Майя Мирова, Азамат Бабагужиев, Карашханах, телеарнасы.